Қызылорда қаласының 2 жылдық мерейлі мерекесі аясында дәстүрге айналған жүрек жылуы қайырымдылық акциясы өтті. Орталық Ақмешіт Сырдария мешітінің алаңында ұйымдастырылған қайырымдылық акциясы аясында тұрмысы төбен 1000 отбасыға азық түлік өнімдері таратылды. Дәстүрге айналған шараға 20 миллион теңге көлемінде қаражат жұмсалды. Бұл елдің ауызбіршілігі мен ынтымағының белгісі, сыр жұртшылығының кең пейілді мәртігі мен дархан көңіліне дәлел емес пе? Осындай өзара сыйластық пен қамқорлықты азаматтық қоғамның көтеруі қоғамымыздың кемелденгендігін көрсетеді. Сондықтан да бұл құптарлық және барынша жан-жақты қолдауға тұратын бастама деп есептейміз. Бүгінгі шараға атсалысқан барша азаматтарға, іскер адамдар мен мемлекеттік қоғамдық ұйым өкілдеріне, мәрт мінезді сыр жұртшылығына шын жүректен алғысымды білдіремін. Биылғы қайырымдылық акциясының ерекшелігі 45 автокөлікке тиелген азық түлік өнімдерін арнайы бөлінген қызметкерлердің көмегімен мұқтаж отбасылардың үйлеріне жеткізіп берілетін болады. Игі шараға жеке кәсіпкерлер, шаруа қожалықтары, қала азаматтары атсалысып қолдау көрсетті. Тек қана осы мәдени көпшілік шараларымен емес, сонымен осындай қайырымдылық шараларға біз баса назар көп аударудамыз. Өйткені мұқтаж жандар бізде бар. Оларға мемлекет тарапынан әр кезде қолдау көрсетілу керек. Сондықтан да осы бүгінгі осы қайырымдылық шарасы үлкен дүбірлі тойдың алдында ұйымдастырылып отыр. Айта кетейік, жыл басынан бері 2000-ға жуық тұрмысы төмен отбасыға қайырымдылық көмек көрсетілген. Нұрбибі Елубайқызы, Иса Шариф, Қанат Махамбетов, Қызылорда телеарнасы.